Екінші дүниежүзілік соғысқа Қазалы ауданынан 11 мыңнан астам адам аттанса, олардың жартысына жуығы майдан даласында қаза тапты. Отан үшін от кешіп, кеудесін жау оғына тосқан жау жүрек батырлардың есімі мәңгілік ел есінде. Кескілескен шайқастарда ерен ерлігімен көзге түскен қазалылық 5 азамат кеңес одағының батыры атағына ие болды. Жеңіс туын желбіреткен қаһарман майдангерлер туралы келесі бейнематериалда. Қазалдан шыққан кеңес одағы батырларының бірі Мақаш Балмағанбетов. 1943 жылдың наурыз айында майданға аттаған ауыл баласы Қазақстанда жасақталған 73-ші гвардиялық дивизиясында болды. Құрамында сержант Балмағанбетов бар рота Днепр өзенінің жағасындағы шайқаста 20 фашистің көзін жойып, ерен ерлігімен көзге түскен. Осы батылдығы мен жанқиярлығы үшін Мақаш Балмағанбетовке кеңес одағының батыры атағы берілді. Ал 2017 жылы Әйтеке бекетіндегі көшелердің біріне соғыс ардагерінің аты берілсе, Арал қаласының Космонавт көшесі Мақаш Балмағанбетовтың есіміне ауыстырылды. Қазалы станциясында жұмыс отбасына туған Владимир Часновта ең жоғары награда кеңес одағының батыры атағын алған санаул азаматтың бірі. 1938 жылы әскер қатарына алынған ол Қасан көлінде жапон самурайларына қарсы соғысқа қатысады. Елге аман-есен келгеннен кейін 1942 жылдың наурыз айында қайтадан 2-ші дүниежүзілік соғысқа жіберіледі. Батыс майданда соғысқан қазалылық жауынгер саперлер бөлімшесін басқарады. Ол кісі біздің Қазалыда келіп, Қазалыда теміржол училище болды, қазіргі техникалық колледж, сол колледжді бітірген. Сосын теміржол саласында біраз уақыт жұмыс істеген. Сонымен қатар ол фин кеңес соғысына қатысқан, кеңес фин 39-40 жылдары. Содан кейін жауынгерлік қызметінде осы соғыс басталысымен 1944 жылы Польша жерінде минадан залалсыздандыру операция жүріп жатқан кезінде ол ауыр жарақат алады, бірақ сол ауыр жарақатына қарамастан ол тағы да 18 мина залалсыздандырған, бірақ өкінішке орай сол жарақатынан оңалмай қаза болады. Владимир Часновке алған жарақатына қарамастан 18 минаны залалсыздандырып, өзінің өмірін қатерге тіккен үшін 1945 жылы КСРО жоғарғы кеңесі президиумының жарлығымен кеңес одағының батыры атағы берілген. Ал Геннадий Шляпин 1418 күнге созылған сұрапыл соғыста басынан аяғына дейін қатысқан қаһармандардың бірі. Сондай-ақ ол 196-шы гвардиялы атқыштар полкын басқарған. Ұрыстың әдіс-тәсілдерін жетік меңгерген командир 1944 жылы жаудың мықты қорғаныс бекінісіне шабуыл жасап, тас талқан етті. Неміс әскері мен техникасын көп шығынға ұшыратып, ерліктің ерен үлгісін көрсетті. Міне, полк басқарған қазалы азамат осылайша батылдық үшін кеңес одағының батыры атанды. Авиация мектебінің түлегі Яков Михайлюк Сталинград, Курск, Орел, Берлиндегі әуе ұрыстарына қатысып, жеке өзі жаудың 26 ұшағын атып түсірген. Осы ерлік үшін Қазалыдан шыққан қаһарманға кеңес одағының батыры атағы берілді. Яков Данилович соғыстан соң Қазалы локомотив депосында жұмыс істеп, ауданның өсіп-өркендеуіне үлес қосты. Сонымен қатар өзінің жауынгерлік жолы жайлы «Мен сұңқар шабуылға шықтым» атты кітабын жарыққа шығарған. Отан үшін от кешіп, жеңіс жалауын желбіреткен қайтпас қайсарлардың бүгінгі ұрпаққа қалдырған баға жетпес байлығы міне осы айбар асқақ азат еліміз. Әкімжан Жолтаев, Ғалымжан Қожақов, Төреғам Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Қазалы ауданынан.